Енді көрерменді талғамы төмен, тек қана жаңағыдай жыртың-жыртың комедия көруге ғана бейім деп айтсақ, ол қылмыс болар еді. Журналдардан Шанельдің костюмдерін қиып-қиып алып, қазақ фильмінің тіншілеріне тіккізіп, киеді екен ол кісі кезінде. Ананды, мынанды, мынанды деп кез келген нәрсені, мысалы, қамтып-қамтып, соңында қандайда бір драматургиялық линияны жоғалтып алу қаупі бар да. Сахнада ән айтып қана қоймай, елдің кәдімгідей саяси, қоғамдық өміріне белсене араласқандығын да көрсеткіміз келді. Роза Бағланованың тек қана сахнадағы өмірін көрсеткіміз келген жоқ. Біз ол кісінің керісінше сахнадан тыс өміріне басымдық бергіміз келді. Қыз болсаң жібектен болар едім, көмістен тұғырымды жабар едім. Мойныңа сар алтыннан алқа тағып, қолға алып сыйлап сыйпап бағар едім. Бұл жылы телеарнаның ұсынысы болды. Негізі бұлтыр солай қолқа салған, бұл түсіріңіз деп. Мен бұлтыр соған жүрегімді дауаламаған. Мен әлі де болса үлкен дүниелер түсіруге дайын емеспін деп есептеймін өзімді. Биыл қайтадан осы мәселе көтерілген кезде маған айттен, сіз түсірмегенде кім түсіреді? Тәжірибелі продюсерсіз деп. Соны мен тағы да айтып жатырмын, мен әлі жаспын. Мен әлі ондай бір тәжірибем көп емес деп есептеймін деген кезде, сіздің жасыңыз қаншада деп сұрады, 46-да деп, сіз өзіңізді тым жаспын деп есептеп тұрсыз ба деп бәріміз күліп алдық та, содан жарайды енді тәуекел түбі жел қайық, көрейін деп өзім солай келісімді бердім. Негізі өзіме өте қызық тұлға, өте қызық тұлға болғандықтан да мен солай тартынған шығармын, қорыққан шығармын, жүрексінген шығармын да. Бірақ дегенмен де сіз түсірмесеңіз де басқа біреу түсіреді, түсіру керек 100 жылдығына Роза Бағланованың. Біз сондай бір көркем дүниеден ескерткіш қойғымыз келіп тұр деді. Содан кейін мен жарайды деп өзім солай тәуекелге бардым деп айтуға болады. Спасибо вам большое, Роза Тожибаевна. Это было замечательное выступление. Приезжайте к нам еще. Мы всегда будем рады вас видеть. И вам спасибо, Николай Иванович. Приглашайте. Обязательно. Роза Тожибаевна, здравствуйте. Мне так понравился ваш концерт. Спасибо. Спасибо вам большое. Так, молодежь. Спасибо большое. Роза Тожибаевна торопится. Спасибо за спасибо. Выступление. Пойдемте. Спасибо большое. Вас уже ждет машина. Только что эти студенты. Я бірінші. Бірінші кезекте әрине ол кісінің өмірін зерттеу, өмір баянын қарастыру деген сияқты. Жалпы Роза Бағланованың сахнада жүруі, интернетте, ұлттық кітапханада, орталық мұражайда көпшілікке ұсынылып жатқан материалдардың барлығын бәріміз көбіміз білеміз. Ол жерде ол кісінің творчествосынан байланысты дәл нақты ақпараттар өте көп. Бірақ біз тек қана ол Роза Бағланованың тек қана сахнадағы өмірін көрсеткіміз келген жоқ. Біз ол кісінің керісінше сахнадан тыс өміріне басымдық бергіміз келді. Сахнада күліп тұрғанмен, еркелеп тұрғанмен, сондай бір көзінде болсында қандай да бір кез келген пендеге тән, әйел затына тән, қандай да бір мұңның барында, оның бәрі көрініп тұрды ғой. Сол жағынан шамалы тереңірек зерттеуге тырыстық. Өзінің ұлы, жалғыз ұлы, Тәжинаға, келіні Марал, сосын қасында жүрген директор болған Қуаншаға да көптеген сондай мәлімет іздеу кезінде біраз адамдармен біз сөйлестік. Роза Бағланованың жалпы бүкіл ғұмырын 8 серияға сыйдыру мүмкін емес еді. Иә, ол кісінің қасында жүрген тұлғалар да көп, композиторлар да көп та қарап тұрған кезде. Енді ол кісі қаршадайынан
90-ға келгенге дейін сахнаны тастаған жоқ деп айтуға болады ғой. Өмірінің әр кезеңінде болған жақын адамдар болды. Соның барлығын осы бір 8 серияға сыйғызу мүмкін болмады. Сосын кейбір мәліметтер қарама-қайшы шығып жатты. Сондықтан да біз өзіміздің Роза апамыздың жазған екі кітабын, бір қазақша, бір орысша кітабын алдық та, сол кітабын негізге ала отырып сценарий жазу керек деп шештік. Өйткені әрине енді ол өзі туралы ол кісіден артық ешкім білмейді ғой. Сондықтан сол кітабын басшылыққа ала отырып, және де біз бұл жолы жалпы тарихи сериал болсын да, қандай туынды болсын, бір ерекшеленуге тырысады ғой кез келген адам. Бұл жолы біз ол кісінің өмірінің соңынан бастап кейінге шегініп отырдық. Өз аузымен айтқызып отырамыз. Өмірінің ең ол кісі үшін ең маңызды сәттерін өз аузымен айтқыза отырып, бүкіл ғұмырына саяхат жасаймыз. Ол кісінің балалық шағы, ол кісінің сүйікті әжесі, екі анасы, әкесі, мысалы, бауырының соғыстан оралмауы, одан бері де Ташкентке келуі, сол жерде ол шындап келген кезде өнер іздеп келген жоқ қой, ол сол жерге нан іздеп келді, өйткені отбасын бағу керек болды. Сол жақта әрі оқып, әрі жұмыс істеп ақша табуға болады екен деген әңгімені естігеннен кейін барған. Одан кейінгі соғысқа бару, одан Алматыға келуі зиялы қауымның үлкен ықпалының арқасында Алматыға көшуі, да ол кісінің бірінші махаббаты, бірінші некесі, бірінші отбасы деген сияқты. Одан кейінгі осы тәженнің әкесімен семья құруы деген сияқты өмірінің ең бір маңызды, ол кісінің саяси белсенділігі тек қана сахнада ән айтып қана қоймай, елдің кәдімгідей саяси, қоғамдық өміріне белсене араласқандығын да көрсеткіміз келді. Және де ол кісінің кез келген әйел азамат ретінде бар өмірін, шынайы махаббатын кімге арнады, ұлына арнады, соны көрсеткіміз келді. Роза, Роза, бастайық. Кастинг өте ұзақ жүрді. Біз санына жетпей қалдық. Сол жаңа кастингте проба жасаймыз ғой, санына жетпей қалдық. Осы елімізде Келедау деген актрисалардың барлығын іріктеуден өткіздік. Бізде екі актриса керек болды. Жас кезі мен орта жас, және де ересек кезді. Екеуінің ортасындағы ұқсастық, жалпы энергетикалық жағынан да екеуінің бір-біріне қабысуы, екі бөлек адам, екі дым өмірде екі бөлек адамның бір тұлғаны қатар алып, бірдей сондай бір атмосферада алып шығу, бұл өте қиын. Әрине, біз бұл Роза Бағланованың туралы сериалды түсіру барысында жалпы да, бұл актер таңдаумен шектелмейді қиындықтарының барлығы. Біз соның бәрін еңсеруге тырысып жатырмыз, біз әлі де біткен жоқпыз. Біз Ташкентке бардық. Ташкентке барған кезде сондай бір екі апта бойына біздің жаңағы основной группа дейді ғой, постановщиктер. Барып сол жақта дайындалып жүрген кезде бір күн съемкадан кейін барлығы коронавируспен ауырып қалды. Оны сол жақтағы Өзбекстандағы группа іштерінде ауырып бастаған, ешкімге айтпаған, сонымен постфактум білдік та, сонымен мен сол жерде шешім қабылдауға тура келді. Жаңағыдай бірінші жаңа белгілері болған кезде сүйемкін тоқтату керек болды. Өйткені мына заманда пандемияның кезінде де форс-мажор болып тұр, ең бастысы адамның өмірі. Сондықтан да біз ол жерде 100% ештеңе түсіре алмадық.
өзіміздің жоспарлаған дүниеміздің қандай да бір 7-8 пайызын түсірдік па, түсірмедік па, сонымен группа елге оралуға тура келді. Сондай жағдай болды. Бұл енді былтырдан бері тек қана біздің компанияны емес, бүкіл әлемді сенделтіп жіберген пандемия ғой. Бұрындары біздің съемканың кезінде, Аллаға шүкір, оның әсері, кері әсері тие қоймап еді. Осы жолы бізде қашып құтыла алмадық. Бірақ барлық нәрседен жақсылықты көре білу керек. Біз одан жаңағыдай мойып қалуға, тоқтап қалуға біздің хақымыз болған жоқ ешқандай да. Біз жалпы дайындықты көктемде бастадық. Жаңа художественный департамент дейді. Үлкен жұмыс істеді. Оны көрерменге былай детальдарын айтып жеткізу мүмкін емес та. Мысалға, әпер жересі ма, ана жерде үш құмыра тұр ғой. Осындай, мысалға, сол суреттерде тұрған, мысал, сол кездердегі құмыраларда, осыларын барлығын жаңағы жинайтын өзінің коллекционерлер болады екен ғой. Солардың үйлерін іздеп, сосын жаң, блашын рынок деген болады да. Сосын ана бұрыннан тұратын тұрақты Алматының әжелер болады ғой, тұратын солардың үйлерін бәрін аралап, қалап, осының қанша сұраста беріп, бұл бір ғана элемент, осындай дүниелер өте көп болды да. Бұл интерьерге байланысты, тұрмысқа байланысты да дүние. Сосын Роза Бағланова апамыздың өте талампаз болғанын барлығымыз білеміз да. Интернетті ашсаңыз барлығы тұр, информация доступна. Ол жерде бір басқа шағып жасайды алмайсың. Сондықтан да киімін, өмірдегі киімі болсын, ол кісінің өзіндік бір стилі болған ғой. Келінің айтуынша журналдардан Шанельдің костюмдерін қиып-қиып алып, қазақ фильмінің тігіншілеріне тіккізіп киеді екен ол кісі кезінде. Кейбір костюмдері сақталған екен. Солардың барлығын ескере отырып, мен мысалы қазақстандық дизайнерлерге үлкен қолқа салдым. Мен айттым, бізде ақша көп емес, осындай бюджетіміз бар, бірақ мынау дәл осы суреттегі костюмін бізге тігіп беріңіздерші деп. Айда Кауменова, құрбыма рахмет айтам, бір сөзге келмей, болт Гүлнұрға қанша берсең де матан ақшасын бере қойшы, тігіп береміз деп. Сосын Нұршах сәні Ақтаудағы да, сосын тағы бір Ақтауда бір сол ұлттық киім киетін қызды мен Еркенің клипінен көріп қап, Меңтай жаңылыс басам, соған шығып, ол да біраз костюм тікті. Кез келген сол костюмдері, әшекейлері барлығына жіті көңіл бөлдік. Сондықтан да бұл жерде біз қалай болса солай жасауға қақымыз болған жоқта. Ол кісінің тіптен қолына саусақтар ұзын болмаған ғой. Соны зрителіне ұзарту үшін ол кісі маникюр жасайды екен да, сыртынан қолғап кейді екен, тордан жасалған. Соны мынау Роза Бағланова апамыздың өмірде кейін қолғабы деп марал берді ғой. Қай жылдары кейін бір құдай білсін, қарасақ Луи Витон екен. Сонда таң қалып қалдық та, ол кісі қай замандарда оны кейінді, қарасақ Луи Витон. Мәм, Луи Витон ғой деп жатырмызда, сондай өзінің бір қызық нелер болды. Сосын тағы бұрында бір мистика дейма, не дейміз, мистика дегенімізде дұрыс емес шығар. Жалпы ол кісінің бізге болысып жатқанын надан-ақ білуге болады. Біздің актрисамыз Зарина, жас кезін ойнайтын актрисамыздың аяғы 34-ші размер екен. Роза апамыздың аяғы 34-ші размер болған ғой. Алдында барған кезде, дайындық басталмай тұрып барған кезде, келіні марал маған айтты. Мен сізге бүкіл аяқ киімдерін берейін ол кісінің. Деп маған көрсеткен, нәндай ғана сол кезде мен айтқам, бұл аяқ киім кімге сияр екен деп, сол кезде айтты, керек болса айтасыз, осы аяқ киімдер тұр деп. Туфлиларының тоже неше түрлі нелер болды ішінде, брендтер болды. Соны кейін ана Зарина өз бойшаңдау, өте кішкентай қыз емес, бірақ аяғы 34-ші размер болып шықты ғой. Өзім таң қалдым, қалай деп. Содан Зарина Роза апасының бүкіл аяқ киімін киіп түсті осы сериалға. Ал Күнсұлу
апайларын үлкен ересек кезін ойнайтын. Ол кісі Бағланованың өмірде киген бүкіл костюмін киіп шықты. Орамалдарын тағып, костюмдерін киіп түсті. Ол кісіге именно үсті жағының барлығы құйып қойғандай болып тұра қалды. Сондай моншақтары, сырғалары барлығын өзіміз пайдаландық осы. Ол бір қандай да бір актрисаларға сондай бір ерекше не беріп тұрды да соның өзі. Айта берсең, қызығы көп сериал болды. Мен жалпы осы сериал жайында бір үлкен интервью беретін анық қой деп өзім соңғы кездерде ойланып жүрген тұғынмын. Бұл сериал комедия емес, бұл тіптен мелодрама да емес, да? Бұл байопик драма деп айтуға болады. Үлкен аңыз тұлғаның өмірін көрсетеміз, да? Сондықтан бұл сериалды көру үшін көрерменге тағат керек, сабыр керек, тереңдік керек. Өйткені біз үйреніп қалдық қой, кадрлардың тез ауысуына, жаңа оқиғаның тез өрбуіне, өз ақпарат заманы болғандықтан соған үйреніп алдық та, көзіміз іздеп тұрады. Ал бұл тіптен басқа стилистикада түсірілді. Кейде үнсіздікте кадр сөйлеп тұратын кездер болады да, соның барлығын көрерменге айтқым келеді. Осындай кино көріп те біз үйренуіміз керек. Ол біздің ішкі мәдениетімізді дамытуға да, жалпы талғамымыздың өсуіне үлкен әсерін тигізеді. Зарина, Заринаны қалай таптық? Зарина көп шақырылған актрисалардың бірі ретінде Астанадан келді. Астанада мюзикл театр ма? Сол жерде труппада ән айтады екен, өз актриса екен. Көп деген Зарина қатарлы қыздардың барлығы келді ғой. Зарина келді, көп қыздармен бірге кастинг өткен. Бірақ мен бір қараған кезде Заринаны бірден Бағланованы осы қыз ойнауы керек ау деген ой келген жоқ маған. Өйткені көп болды олар. Бірінен кейін бірі, бірінен кейін бірі келіп, кіріп шығып жатты. Сосын кейін режиссер Санжар Омаров, айта кетейін, Санжар Омаров осы сериалдың тағы да сценарий авторы. Маған айтады, осы қызды бектеміз бе деп, кәне көрсетші деп көрсем. Шынмен ұқсап тұрды. Сосын я деп қалдым мен, бірақ ойнағандай болады екен. Бұрын ешқандай сериал киноға түспеген театрдың актрисасы, ол үшін дебют, дебют болғанда да қандай дебют. Сонымен мен кішкене күмәнданып тұрдым, несі жоқ, қалай болар екен, тәжірибесі жоқ қой деп. Сосын Санжар айтты, маған сеніңізші, мен осы қызды түсіргім келіп тұр. Қайта бұл ешқандай шаблонға әлі түсіп үлгермеген қыз. Бұл қызды пластилин секілді осылайынан бізге қалай ыңғайлы, солай лепетет аламыз. Ең басы талантты, көріп тұрмын, ұқсап тұр деп. Сосын мен айттым, жарайды, бір рет сөйлесейін, сосын көреміз деп. Сон Заринаны шақырып айттым. Зарина, сен білесің ба, кімді ойнауың керек екен? Сен қандай болуың керек? Барлығын түсіндіріп айттым. Сен осы біздің қойып отқан мақсаттарымыздың үдесінен шыға аласың ба деп. Әрине мен осы рөлді ойнағым келеді. Ең бастысы, актерлар таңдаған кезде мен үшін ең бірінші нәрсе ол көздерінде от болу керек та, олардың ойнағысы келіп тұру керек. Жарайды деген сияқты отношение көрсем, мен бірден келіп тұрса да алғым келмейді ондай актерларды. Олардың көздерінде соны, олар шығармашылыққа аш болу керек та. Осыны ойнаймын мен, осыны шығарамын, осы образды жасаймын деп тұру керек. Сол нәрсені көрдім. Сөйтіп біз осы бірінші Заринаны бекіттік, сосын ересек кезіне тоже қаншама актрисаларды көрдік. Күнсұлу Тұрғанбек қызын Санжарға мен айттым. Давай тағы бір рет шақыршы. Санжар келеді, дауысы да келеді, манерасы да келеді. Сондай бір бар сол актрисада, давай деп өзім қайта-қайта Санжарға звондай бердім, шақырш, шақырш деп. Сосын Санжар шақырды.
осы жерде уже гриммен, костюммен проба жасадық. Сонымен бекіттік солай. Өте әдемі, жайлы зал екен. Рахмет. Тезірек осы жерде ән айтқым келіп тұр. Кешіріңіз. Біріншіден, шекараның жанындағы ауылдар мен совхоздарлап концерт қоюымыз керек. Соңыз келген соң, қорытынды концертіңді жасаймыз. Жақсы. Жоқ, мен тілдескен жоқпын. Менің есімде қазақ филармонияда бір мерекелік концерт болды. Ол кезде мен Алматы телеарнасында журналист болып жұмыс істеймін. Соны түсіруге бардық. Біз балконда отырдық, қарап отырдық. Сол кезде ол кісі кәдімгідей егде тартып қалған кезі ғой. Сол кездің өзінде осылай сахнаға шығып, әнін айтып, сол кезде өмірімде көргенім, бірақ келіп, әнін айтып, қайтып кетіпті. Біз концерт біткенше отырдық та, білесің ғой өздеріңде журналистсіңдер, сразу соңына қарап барған кезде ол кісілер кетіп қалыпты. Жалпы мен өзім жаңалықтарда бас редактор болып жүрген кезімде, қай жылы екен есімде жоқ, бір сайлау болған кез, сол кезде біздің группа жаңағы дауыс беру пунктіне барған ғой. Сонда жаңаға барып келген журналист Айгүл Мыңжасар бізге көрсеткен қараңдаш қыздар деп, анау кодировка деген болушы еді, қазір ондай жоқ қой, соған қосып кассетаны. Сонда ана кісі көзі көрмей тұр, мынау урна бар емес па, соны көзі көрмей тұр, бірақ камераға бетіп күліп тұр да, қолы мен ананың конверт тастайтын тесігін іздеп тұр, вообще түрін бермейді. Соншалықты тектілігі, соншалықты өмірдің соңына дейін халық әртісі ретінде өзін ұстағаны сол көз алдында қалып қойыпты. Өстіп қолымен сипап-сипап, ештеңесін білдірмей бетіп қоя салды, ішіне тастай салды. Ештеңесін білдірмей өткен ғой. Сондай-сондай моменттер көз алдында да менің өзім тірідей көргенім. Ал енді ол кісінің өмірін зерттей келе осы сериал үшінде өте қызық. Неше түрлі сонда бір моменттер болған, даже телевизордан көрген кезде ойламайсың, ол кісін сондай жасай алады деп. Ол кісі, мысалға, баласы кішкен еркелеу болып өскен ғой. Роза Бағланованың ұлы, сосын жаңағы қаланың орталығында тұрады, ештеңеден қандайда бір қиындық көрмегенді, сөйтіп қайта-қайта жаңағыдай бұзықтық жасай берген ғой. Содан бір күні өз айтады, ұлы айтады да, айтып отыр, өз жылап отыр өткенде. Мен айтам, білес ба, сізді мамаңыз өте жақсы тәрбиелеген. Ер адамның анасын несіне түсіре отырып, көзіне жас алуының өзі, мен үшін мысал показательді. Соны айтады да, сонда бір бұзықтық жасап қойғаннан кейін ұйықтап жатқан ғой үйінде. Сөйтіп біреу есік тұрады дейді, соны есікті барып ашсам, офицер келіп тұр екен дейді. Сосын сізге кім керек десем, маған Тажен Бағланов керек деп айтты, менмін деп тұрмын дейді. Тез жинал, сен армияға кетесің деп айтты дейді. Қалай деп, сосын, сен білесің ба мен кім баласы екенімді деп әңгіме айтып отырмын ғой дейді. Ана кісі, иә білемін деп, сосын мамам артынан шығып тұр екен дейді. Сосын, мынау не сұмдық, мен ешқандай армияға бармаймын, неге мен дәл қазір бірден аяқ астынан армияға кетіп қалуым керек деп айтып отыр едім. Сосын, балам, сен еркек емессің бе, жинал деп айтты дейді. Содан уже түсіндім дейді да мен ешқайда. Бірақ мамам айтып отырмын дейді, мама, пожалуйста, мен бәрін қоям, бұдан былай ондай ешқандай нәрсе жасамаймын, жібермеші мен армияға деп жалынып жатырмын дейді. Сонда да ана кісі чемоданға киімдерімді салды да шығарып жіберді дейді. Содан Москва жақта служить еткен, ойлаймын дейді, күнде басында ойлайтын дейді, мамам, наверное, қалжыңдасты мен бүгінге алып кетеді шығар деп ойлайтын дейді. Мынау мені әдейіге жаңа сабақ болсын деп жіберді деп. Содан, что вы думаете дейді, ни разу она не приезжала дейді да. Содан тура бір жыл болған кезде жаңағы неге стройға тұрыңдар деп айтты дейді.
Сон бәріміз жүгіріп салдатпыз ғой дейді. Стройға тұрып жат, сон вертолет келіп қонды дейді да. Сон вертолеттің ішінен замминистр обороны СССР келіпті да, сол кісі келіп қонған, сол кісі артынан мамам шығып келетір екен дейді. Сөйтіп баласының артынан бір ровно бір жыл дегенде келіп, жаңа алып келген ғой енді ол кісіні. Сонымен дейді, жаңағыдай жейтін нәрселер бәрін алып кепті дейді. Бүкіл жаңағы кәстқа праздник жасады дейді. Сонда да менде надежда болды дейді да, қазір мен алып кетеді деген. Осы вертолетпен мен кетем деп жүрім дейді. Полный соған өзім сенімді болдым дейді да. Сон жігіттермен қоштасып жүрім дейді тіптен. Сосын бір кезде алып та ұшып кетті дейді. Мен ше деп сөйтем, сен әлі бір жыл бар ғой деп айтты дейді. Сондай нәрсеге де бара білген да ол кісі. Соншалықты жұмсақ күліп тұрғанның өзінде. Сол ол кісі соны айтып жатыр да, ол сондай нәрсеге де баратын деп. Өмірінде сондай көп моменттер көп. Енді біз жаңағы армияға алып кетіп бара жатқан сәтін ғана түсірдік, бірақ жаңағыдай вертолетпен барғанын түсіре алмадық, өкінішке орай біздің мүмкіндігіміз болмады. Жалпы осындай қызықты ол кісінің өміріндегі болған оқиғаларды көре аласыздар. Көрерменге біз ол кісіні азаннан кешке дейін жаңағы ән айтып сахнаға шығып жүрген әнші ретінде емес, жалпы өмір сүрген сізбен біз сияқты мүмкін да, бірақ өзінің өмірін солай аңыз адам болып тарихта қалған тұлғаны қарапайым адами жағынан барынша көрсетуге тырыстық. Бір қыз ай барын қараттай, сөз айтам алуан шеке. Баладан тәтті ой кекай, ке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 к
біз ол тіптен жағы документалды сахна деп есептелінеді, өмірде болған және де сол видео бар. Біз соны мысалға барынша жақындатып түсіруге тырыстық, бірақ дегенмен кішкене драматургия қостық. Бұл енді көркем дүние ғой. Жалпы негізі осы кезге дейін қаншама мақала жазылған ол кісі туралы, еңбектер жазылған, өзінің соны айтып отырмын жаңағы, бүкіл поток информация өте көп болды, соның ішінде кейде мынандай бір нәрсе болады, осы жақсы нәрсе жасайым деп онша емес дүние шығып қалу мүмкін. Ананды, мынанды, мынанды деп кез келген нәрсені мысалы қамтып-қамтып соңында қандайда бір драматургиялық линияны жоғалтып алу қаупі бар да. Сондықтан айтып отырмын ғой, біз бұл жерде неше түрлі естеліктерін тыңдап, мысалға жаңа директоры Қуаныштың қасында жүріп, небір жаңағы ауылдарға неге барған кезде сізге қонақ үй дайындап қойдық, немесе осы бір кісінің үйіне түсе қойыңыз десе, жаңағы дом культураның ішіне мына жерге бір керемет қойыңдар, мен осы жерге ұйықтаймын, сол жерге ұйықтайды екен. Сондай бір өзінің жалпы сондай қызық сәттерінің барлығын жинап, көрерменге қызық болады-ау дегеннің бәрін алдық. Ал бірақ оқиғаның желісі ол кісінің өзінің кітабынан алдық, жаңағыдай шашырап кетпес үшін. Шара, сіз жалғыздықтан қорқпайсыз ба? Жалғыздықтан? Жоқ, қорқпаймын. Адам өзін керексіз сезінген кезде ғана жалғыздықтан қорқатын шығар. Ал біз жалғыз емеспіз. Біздер өнер адамдарымыз. Әрқашан халықтың ортасындамыз. Соңғы кездері елдің саған деген ықыласы бөлек. Оны өзің де байқаған шығарсың. Бәріне дайынбыз, сын да айтылады, міндет тағылады. Бірақ біз қолымыздан келгенше барлығын көркемдеп түсіруге тырыстық. Ол кісінің көзін көрген, ол кісінің шапағатын көрген адамдар өте көп. Айтып отырмын ғой. Сондықтан ол кісі олай жасамайтын никогда, ол кісі мынандай жест жасамайтын деген сияқты көптеген нәрселер айтылуы мүмкін. Бірақ енді ол кісінің өзі ойнап тұрған жоқ қой бұл жерде. Бұл актриса ойнап тұр ғой. Сондықтан бір нәрсені ұмытпау керек та, бізде тегі бір айнытпай ойнау керек сияқты.
солай қабылданып қойған да, портретное сходство дейміз ғой, біз соған қатты көңіл береміз. Мысалға, ойлап қарасаңыз, Голливудты алыңыз да, мысалы, Джеки да, ешқандай портретное сходство емес, қандай жақсы ойнап шыққан, сол сияқты ғой, бұл көркем дүние болғаннан кейін, бұл жерде әрине дәл сондай болуы табиғатында мүмкін емес. Оның нәрсені талап етудің өзі, білмеймін енді, басыздық деп айтуға болады да. Сондықтан әркім өзінше оқи білу керек қой. Сахнаны оқи білу керек та, мына жерде неге үнсіздік, мына жерде неге сондай жаңағы ұзақ пландар болды деген сияқты нәрселердің барлығын. Мен ойлайым, біздің көрермен қазір сондай дүниелер көруге дайын деп ойлайым. Енді көрерменді талғамы төмен, тек қана жаңағыдай жыртын-жыртын комедия көруге ғана бейім деп айтсақ, ол қылмыс болар еді. Ол ондай киноларының да өзінің көрермені өте көп деп ойлаймын. Жалпы өміріңізді идеалды өмір сүріп жатқан жоқпыз ғой, ешқайсымыз. Сондықтан пендеге, әрбір пендеге тән қандай да бір кемшін түсі болуы мүмкін. Бірақ менің көзіммен қараңыздар, оң көздеріңізбен қараңыздар. Жүректеріңіздің сондай бір түнде жатқан бір мүмкін осы кезге дейін сақтап жүрген бір қандай да бір сүйіспеншілік болса, осы фильмге төгіңіздер, көріңіздер. Өйткені бұндай тұлғалар, сол тұлғалардың өмірінің шетінен барып, пердесін ашып қараудың өзі үлкен бақыт менің ойымша. Әр көрермен соны сезінеді деп ойлаймын.